Қайырлы таң, басты ақпаратқа арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Алдымен аңдатпа. Қазақстандықтар үшін қажылыққа бару қиындай түсті. Енді қасиетті жерге вакцина алған адамдар ғана кіре алады. Бірақ Сауд Арабия билігі Казвакс, Спутник V мен Хаят Вакс екпесін мойындамай отыр. Раз, два, три. Ұлттық құраманың бағы жанды. Қазақстандық хоккейшілер әлем чемпионатында Германияны жеңіп, үшінші жеңіске қол жеткізді. Қазақстан картасында тағы екі елді мекен пайда болды. Жуырда ғана Өзбекстан аумағынан қосылған қос ауылда қызу тіршілік жүріп, тұрғындарды тіркеу басталды. Жаңалықтарда сүйінші хабардан бастайық. Хоккейден Қазақстан ұлттық құрамасы әлем чемпионатында Германия командасын 3-2 есебімен жеңді. Олимпиада ойындарының күміс жүлдегерлерін тізе бүктіру оңай болмады. Юрий Михайлистің шәкірттері 27-ші минутта алғаш болып шайба соққанымен немістер Қазақстан қақпасына 2 гол салды. Алайда 2-ші үзілістен кейін біздің жігіттер есепті теңестірді. Ал матч соңында Павел Акользин 3-ші шайбаны салып, осылайша ұлттық құрама топтық кезеңде 4-ші орынға көтеріліп, плей-офф кезеңіне жолдамалы мүмкіндігін қайтарды. Латвияда өтіп жатқан байрақты бәсекеде Қазақстан әлі 3 ойын өткізеді. Раз, два, три. Сауд Арабиясы қажылыққа келетін жамағат үшін талапты қатаңдатты. Оған сәйкес биыл мұсылмандар 5 парызының бірін орындау үшін батыс елдеріне өндірілген Pfizer, AstraZeneca, Johnson және Moderna вакциналарын салдыру керек. Ал Ресейде жасалған Спутник және отандық Казвак пен Қытайдың хаятымен егіліп жатқан қазақстандықтардың қасиетті жерге баруы екіталай. Бұл туралы Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы хабарлады. Оның үстіне Саудия азаматтарынан келген тек тікелей рейспен ұшып келуі міндеттеліп отыр. Сондықтан жерлестеріміз сауапты сапарға бармай қалуы ғажап емес. Еске салайық, биыл қажылық 17-ші шілдеде басталады. Қазақстан картасында тағы екі елді мекен пайда болды. Жуырда ғана Өзбекстан аумағынан қосылған қос ауылда қызу тіршілік жүріп, тұрғындарды тіркеу басталды. Қазақ-өзбек үкімет басшылары маңызды құжатқа қол қойған соң, енді ондағы халықтың мәселесі кезең-кезеңмен шешілмек. Жер учаскелерін рәсімдеп, қазақстандықпыз деп қуанған тұрғындардың тіршілігін Нұрсұлтан Мұхамеджан көріп қайтты. Алғаш рет табанымыз деген бұл ауыл Бағыс деп аталады. Түркістан облысындағы өзге ауылдардан еш айырмашылығы жоқ сияқты. Қазақ халқы көп қоныстанған, бірақ қордаланған мәселе мен түйінін тарқатуды күткен қиындық көп. Көгілдір отын жоқ, отбасы мүшелерінің құжаттары әр үйде тіркеулі. Одан бөлек жер учаскелерін қайта рәсімдеуді кезек күттірмейтін шаруа. Табиғи газдарда үйме үй кірілмеген еді. Олар да үйме үй кіргізіліп, бүгін мемлекеттік мамандар келіп, үйме үй жағалап, жаңағы өтініштерін алып, газды кіргізу мәселесінде осы бірінші шілдеге дейін мерзім берілген, бірінші шілдеде газ жағуға әрекет жасап жатырмыз. Ал бұл Хиабон ауылы. Атауы бөлек аймақты енді Ақниет деп алмастырудың қамы басталды. Небәрі 23 отбасы қоныстанған округті күн тәртібіне қойылатын атқарылуы тиіс шаруа көп. Шекараға жапсарлас салынған үйлердің ең өзекті проблемасы жер учаскелерін заңдастыру. Енді докторға барғанда әдірісін сұрамай ма? Әдірісін жоқ болса кім қарайды? Сондайлар болды. Әрқайсымыз әркімнің үйінде ұшаттамыз. Бұрын әрқайсымыз әр жерде тұратынбыз. Ерлі зайып екеуі бір үйде тұрғанмен екеуі екі жерде пропискада. Енді мысалға мен ерде жастар бар, 5 баласы бар, 7 баласы барлар да бар. 17 баласы 7 жерде. Әркім бір жерге оны қоймайды, себебі сыймайды дейді. Жергілікті әкімдік құжаттарға байланысты бар мәселені шешуге кірісіп кетті. 244 үйдің бұрын легализация істеп алған құжаттандырғандар бар еді үйлердің. Енді бүгінгі күнге 67 үй тұрғын үйге құжаттар жоқ, мемлекеттік актісі ауыл әкімі шешімі. Олар ауыл әкіміне өз өтініштерін жазып, осы апта комиссияда қаралып, жоба жасап, шешім шығарып, толық заңдастыруға болады. Хиабан елді мекені ол жерде де точно осы сияқты, бірақ ол жерде разница 23 тұрғын үйдің ешқайсысы рәсімделмеген еді. Қарқында жұмысты күткен шекарадағы Сарағаш ауданының аумағы осылайша кеңейіп отыр. Бағыс ауылының 750 гектар жері енді Ақжар ауылдық округіне өтсе, 46 гектарға жуық жері бар Хиабон ауылы Құркелес ауылына қарайтын болды. Өзбек ағайындардың келісімімен қос ауыл Қазақстанға 2001 жылы өткізілуі керек еді. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысынан.
Оралда 25 субұрқақтың жартысы істен шығып, тоқтап тұр. Аймақта қазір аптап ыстық сынаппағанасы плюс 37 градус шамасында. Ал қала бойынша субұрқақтар тек жаңа шағын аудандар мен тұңғыш президент алаңында істеп тұр. Қалғаны қашан іске қосылады? Тілшіміз анықтап көрді. Жайықтың жағасындағы бұл субұрқақ 2016 жылы іске қосылған еді. Жергілікті кәсіпкерлер бұл жерге бекіре бейнеленген композицияны да сыйға тартқан. Қазір бұл жерде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Егер төлқұжаттағы мәліметтеріне сүйенсек, жөндеу жұмыстары тек қараша айында ғана аяқталатын сияқты. Қалалық мәдениет және демалыс саябағындағы субұрқақта қазір тоқтап тұр. Жуырда жөндеу жұмыстары басталыпты. Басшыларының айтуынша соңғы 20 жылда бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Тұрғындардың сүйікті орындарының бірі кешікпей адам танымастай күйгенбек. Трубалары, насосты, моторларды, насостардың барлығы дейде ауысады. Және шоу программасы дейміз. Ол даусат, оған мамандар деген Мәскеу қаласынан келеді. Шоу программ дейміз, яғни свет пен музыка екеуі бірге қосылып, субұрқақтың ырғағына қарай ойнап тұр. Мамыр айында басталды, маусым айының ортасына қарай фонтанды толықтай іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Ремонты 18 миллионға жоқ қаражат қазір. Адамдардың аптап ыстықта сая табар жері жалғыз бұл емес. Қала бойынша барлығы 25 субұрқақ бар, алайда олардың 14-і қазір жөнделіп жатыр. Бұл мақсатқа қала бюджетінен 300 миллионға жуық қаржы бөлініпті. Күн болса күйдіріп барады. Мұндай кезде субұрқақ маңында серуендеп жүргенге не жетсін, сондықтан бәрі істеп тұрса дейді тұрғындар. Ұлыммен бірге серуендеп жүрмін. Субұрқақтардың әсіресе мереке күндері маңызы арта түседі ғой. Былайғы кезде бәлкім қажетте болмас дегенмен, мынадай ыстықта істеп тұрғаны дұрыс деп санаймын. Бүгінгі таңда аталған субұрқақтар бойынша Чаган набережный, Жайық өзенінің жағалауында орналасқан субұрқақ және Чапаев ескерткішінің маңындағы субұрқақтар жөндеуде қазір. Арнайы жабылып, жөндеулер жүріп жатыр. Сонымен қатар Сырымдатова ескерткішіндегі субұрқақтар аяқталды, жұмыстар іске қосылып, жұмыстар жүріп жатыр қазір. Сонымен қатар қаламыздағы субұрқақтарды жөндеу ағымдағы жылы аяқтау жоспарда. Қала микроклиматын қалыпта ұстауда арықтардың да маңызы зор. Қала бойынша жалпы ұзындығы 7 шақырымдай болатын үлкен және кіші айналма арық жүйесі бар. Қазір осы нысандарға су жіберу жұмыстары басталыпты. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Ақтауда тұрғын үйдің қаптамасы құлады. Осыдан 3 күн бұрын 30-шы шағын аудандағы 169-шы үйдің қабырғасының бір бөлігі сыпырылып түскен еді. Қазір тағы бір беті жарылып тұр. Газ құбыры ажыратылып, пәтерлердің салқындатқыш құралдары босап кеткен. Тұрғындар 10 жыл бұрын пайдалануға берілген үйге сапасыз құрылыс материалдары қолданылған дейді. Енді балаларын далаға шығаруға қорқып отыр. Әкімдікте осы жағдайға қатысты жиын өтіп, енді үйді жөндеу жөнінде шешім қабылданды. Қаражат жергілікті қазынадан бөлінеді. Айдың күнің аманда мынандай жағдай болу өкінішке орай ондай болмау керек. Қаншама рет бұның сыртынан бұны құлатпаймын деп жамағанмен бәрібір бір құлайды. Бұл енді бір шешімге келіп, мына үйдің сыртындағы сылақтың бәрін түсіріп, орнына қайтадан басқасын жасау керек. Ол мысалға Құдай сақтанған сақтайды ғой. Жалпы адам шығынын келтірмеу үшін соның алдын алып, осыны тезірек бастап кетуін сұраймыз акиматтан. Алдымызда аялдама тұр. Бүкіл осы 30 шағын ауылдарының аялдамасы, бүкіл автобустан түскен халық осы домның қапталымен жүреді. Оқу орталығы 3 айдай болып қалды міне. Осы табыс үйімді асырап отырған осы менің бір нем, бизнесім. Әкешілер күнде постоянно жалт етеді маған. Енді ана етпесе басқа ауысамыз дейді да, ашқан бизнесін тоқтатпайын деп тұр соның кесірінен. Шұғыл түрде бюджеттен, Ақтау қалалық әкімдігінің бюджетінен төтенше жағдайлардың алдын алу және жою бойынша резервтен қаржы бөлінетін болды және осы қаржыны игеруге құрылыс жұмыстарымен айналысуға жекеменшік шектеулі серіктестігі белгіленді. Енді бүгіннен бастап жұмыстар басталып жатыр. Жылдамырақ осы жуық арада жұмыстарды бастап аяқтауға тырысып жатырмыз. Шығын көлемі есептелуде. Бүгін шұғыл тапсырма берілді сол құрылыс бөліміне. 10 жылдың ішінде жаңа сыртқы келбетінде конструкция өзінің қызметін көрсеткен, ескірген және де желдің де әсері бар. Каспий теңізінде содырлар әскери кемелерге қауіп төндірді. Олар әуеден де, су үстінен де шабуыл жасады.
Мұздай қаруланған бұзақыларға тойтарыс беру үшін қазақстандық жауынгерлерге ресейлік әріптестер көмекке келген. Каспий акваториясында өткен кезекті оқу-жаттығу жиыны осындай сценарий бойынша өрбіді. Бір апта бойы қос елдің теңізшілері төтенше жағдайға дайындығын пысықтап, өзара тәжірибе алмасты. Сондай-ақ теңіз күзетінде қолданылатын әскери техниканың әлеуеті сыналды. Алматы облысының Текелі қаласында апатты үйдің төбесі опырылып құлап түсті. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Ал Өскеменде өрт сөндірушілер отқа оранған үйдің ішінде қалған мүмкіндігі шектеулі азаматты құтқарды. Елде болған оқыс оқиғалар тізбегі алдағы топтамада. Шығыс Қазақстан облысы Новоахмирова кентіндегі 5 қабатты үйде өрт болды. 5-ші қабаттағы пәтердің ішіндегі жиһаз бен тұрмыстық құралдар жанып кеткен. Қызыл жалын шыққан үйден 7 адам құтқарылды. Тілсіз жауды өшіруге жеке құрамның 22 маманы жұмылдырылды. Ақтауда жоғары сынып оқушылары көлікке отырып қауіпті маневрлер жасаған. Бейне жазбада жасөспірімдердің шаһардағы тұрақтардың бірінде жиналып қатты жылдамдықпен жүргені көрінеді. Кінәлер анықталып әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Алматылық полицейлер Алматы Бешкек жолында заң бұзған азаматтарды жауапқа тартты. Жастардың мемлекеттік тіркеу нөмірінсіз және көлік есіктерін жаппай жүргені белгілі болды. Бейнежазба әлеуметтік желіге тараған соң тәртіп сақшылары жүргізушілерді бірден ұстады. Олардың 4 көлікпен жүргені анықталды. Жол ережелерін елемегендер 17 және 22 жастағы Жамбыл облысының тұрғындары болып шықты. Оқиға бойынша 15 әкімшілік хаттама толтырылды. Текелде 60 жыл бұрын салынған екі қабатты үйдің төбесі құлады. Абырой болғанда одан ешкім зардап шеккен жоқ. Апаты деп танылған үйде екі отбасы тұрып жатыр. Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданында 18 жастағы бала суға кетті. Мектеп түлегінің атасына қонаққа келген анықталды. Ол Қалдығайты көлінде қатарластарымен бірге шомылған. Сала мамандардың айтуынша жастар рұқсат етілмеген жерде тыныққан. Шығыс Қазақстан облысы Серебрянск қаласында жекеменшік үй отқа оранды. Өрт сөндірушілер келгенше нысанның шатыры жанып кеткен. Қызыл жалын 60 текше метрлік аумақты шарпыды. Өртпен күрес барысында үйдің ішінен 1963 жылғы азамат терезеден шығарылды. Мүмкіндігі шектеулі жан өз бетінше далаға шыға алмаған. Минск әуежайында аласапран жүздеген жолаушы шалмай жіпсіз байланып отыр. Арасында жазғы еңбек демалысын шетелде өткізуді бұрыннан жоспарлаған Беларусь азаматтары көп. Осының алдында Евроодақ Барселонаға баруы тиіс болған чартерді қабылдаудан бас тартты. Ұшақ кәрі құрлық аспанына өте алмай бірнеше сағат бойы құрбоз қашып жүрген. Диспетчерлер қанша өтінсе де Францияның ұсынысы бойынша Польша әуе кеңістігін ашпай қойды. Бұған дейін Ұлыбритания, Швеция, Польша, Нидерланд, Германия, Австрия, Сингапур және басқа елдер Беларусь әуе компаниясының рейстерін қабылдамай әуе байланысын үзді. Халықаралық қауымдастықтың ресми Минскіге қарсы шығуына Афинадан Вильнюске бара жатқан ұшақты күшпен жерге қондыру себеп болған. Лукашенконың жеке нұсқауы бойынша әуеге жойғыш ұшақ та көтерілген. Ресми мәліметке сәйкес Боингте бомба болған, бірақ кейін ол сол беті табылмады. Алайда барлау қызметі Лукашенконың саясатын ашық сынап жүрген белгілі журналист, әрі телеграм каналдардың редакторы Роман Протасевичті қамауға алды. Наш экипаж. Біздің экипаж мен диспетчерлер француз диспетчерлермен байланысқа шығып, қандай себеп бар? Бізде бәрі дұрыс. 13:30-да ұшып шықтық қой деді. Олар бізге Франция жоғары басшылығынан Белавияны Францияның әуе кеңістігіне жібермеңіздер деген телефон қоңырау түсті деп жауап берді. Анау айтқандай қорқынышты болған жоқ, бәрі тып-тыныш. Жолаушылар да өзін жақсы ұстады. Анығын айту керек, қызметкерлер де өте сыпайы. 150 рет кешірім сұрап, бізге жақсы қарады. Енді бізді Варшаваға жіберем екен, қазақ төлқұжатымен құрлық шекарасынан өте аламыз ба деп күтіп отырмыз. Варшавадан Барселонаға жетер едік. Ақштың Калифорния штатында тағы да атыс болды. Белгісіз біреу таңғы сағат 6-лар шамасында Сан-Хосе қаласындағы депода оқ атып, салдарынан 8 адам көз жұмды. Артынша қылмыскердің өзі де оққа ұшты. Жергілікті полиция өкілдері оқ атқан қылмыскер 57 жастағы Самуэль Касади есімді азамат деп мәлімдеді. Оның жан түршігерлік әрекетке не себепті барғаны әлі белгісіз. Естеріңізге салайық, жыл басынан бері Ақшта 200-ге жуық атыс оқиғалар тіркелді.
Күдіктіні құрықтау барысында ол қарсылық танытып, белсенді түрде оқ алмасы болды. Ол уақытта депоның екі ғимаратында да қылмыскердің қолынан бірнеше адам қаза болған еді. Сосын арнайы жаса ғимараттың ішіне кіре берген сәтте қылмыскер қауіпті сезіп, өзін-өзіне қол жұмсаған көрінеді. There's a numbness, I imagine some of us are feeling about this. Бұл үлкен қасірет болды, бірақ мойындау керек. АқШ әлемдегі бірде-бір елде жоқ сұмдықты бастан кешіп отыр. Атыс қаруына қатысты өзгеріс керек. Өткенде ғана тура осындай атыстың болғанын айтып мәселені көтерген едік. Одан бері түкте өзгерген жоқ. Бүгін міне тағы да адамдар қайтыс болып жатыр. АқШ-тағы кез келген штатты алып қарасаңыздар, атыс қаруының қатысуымен болып жатқан қылмыстарды көре аласыз. АқШ қайда құрып бара жатыр? Австралия фермерлерін тышқандар әбден әлекке салды. Әзіресе жаңа оңтүстік Уэльс штатындағы ахуал күрделі. Өңірде кеміріткіштер қаптап кеткен. Мамандар бұл кейінгі 10 жылда болмаған жағдай деп отыр. Тұрғындар тышқандар мектеп пен ауруханада да көптеп жүргенін айтады. Бірақ бәрінен бұрын фермерлерге оңайға соқпай тұр. Кейбір шаруалар тіптен олар өнімді жойып жібереме деп қауіптеніп, егін егуден бас тартып жатқан көрінеді. Негізі былтыр елде астық көп жиналған екен. Кеміргіштердің қаптап кетуінің бір себебі осымен байланысты. Сонымен қоса, қуаңшылықтан кейін жаңбыр мол жауған. Бұл да тышқандардың көбеюіне қолайлы жағдай саналады. Ал құзырлы органдар әзірге оларды улауға рұқсат бермей отыр, өйткені бұл жергілікті фауна үшін қауіпті болуы мүмкін дейді. Біз тышқандар кесірінен шығынға батып жатырмыз. Ол аздай, қазіргінің бәрі психологиялық жағдайымызға да кері әсер етіп отыр. Алаңсыз ұйықтаудан қалдық. Бұл кеміргіштер бүкіл жерде жүргендей сезіледі. Барселонадағы Саграда Фамилия ғимараты құрылысының аяқталу мерзімі тағы да кейінге шегерілді. Оған құралдардың, материалдардың бастысы қаржының жетіспеушілігі себеп. Негізінде шіркеу шақшығынан шаһарға келген туристер көтеріп келеді. Бірақ коронавирусқа байланысты туризм саласы тұралап қалған. Сәйкесінше құрылысқа қажетті қаржы түсімі де тоқтаған. Жоба сәулетшілерінің айтуынша алдағы 5 жылда құрылыс жұмыстарының аяқталуға қоюы екіталай. Бұған дейін шіркеу құрылысы 2026 жылы бітеді деп жоспарланған еді. Айта кетейік, Саграда Фамилия ғимаратының құрылыс жұмыстарына бір ғасырдан астам уақыттан бері үздіксіз жүріп келеді. Шіркеудің ең алғашқы тасы 1882 жылы қаланған. Украинада алғаш рет қазақ диаспорасының құрылтайы өтті. Жырақта жүрген жүзден астам қазақ Киевте бас қосып, отандастарға үндеу жариялады. Украинадағы ең үлкен диаспоралардың бірі болып есептелетін қазақтар қандай мәселе көтерді және олардың осы елдегі саны неше? Осы елдегі меншікті тілшіміз толықтырады. Макка Қаражанова Украинадағы белсенді қазақ диаспорасының өкілі. 2006 жылдан бастап Харков қаласындағы қазақтардың бірлік деп аталатын қоғамдық ұйымын басқарды. 84 жылдан бері осы елде өмір сүруде, алайда қазақтың тарихы, мәдениеті мен салт-дәстүрінің дәріптелуіне күнделікті бір кісі дейді атсалысады. Киевте алғаш рет ұйымдастырылған қазақ диаспорасының құрылтайы жай бас қосу емес. Өткен күнге есеп беріп, бағыт-бағдарды айқындауға тамаша мүмкіндік, дейді Макка тәте. Я рассчитываю на то, что мы наконец-то прекратим... Әртүрлі кішігірім топпен ұйымдар жабылып, оның орнына Украинадағы қазақтардың басын қосатын үлкен ұйым пайда болады деп үміттенемін. Одесса, Харьков, Киев, Днепропетровск дейсіз бе, осы елде тұрып жатқан талантты отандастарымыз өте көп. Бір-бірімізбен ақпарат алмасып, араласып тұрғанымыздың маңызы зор. Қазақ диаспорасының құрылтайына жүзден астам қандастарға атысты, бір музыка саласында жетістікке жетсе, енді бірінің бизнесі алға өрлуде. Дирижер, дәрігер, қаржы саласы Украинадағы қазақтарды қоғам құрметтейді. 2001 жылы жүргізілген санақ бойынша Украинада 5600 қазақ болған, алайда Украина мемлекеттік статистика қызметі қазіргі күні Украинада 60 мыңға жуық қазақтың бар екенін айтады. Бүгін осы құрылтай барысында үндеу жарияланды. Ондағы басты мақсат осы қазақтардың басын біріктіру. Бір туасына ойларды біріктіріп, алдағы бағыт-бағдарды айқындау, қандай жұмыстар атқарамыз. Яғни осында Украина жерінде тұрып жатқан қазақтардың алдағы жоспары қандай, олар қандай салада жұмыс жасайды, қандай бағытта өсіп өніп өркендеуде. Ондағы мақсат бірігу, яғни шетте жүрген тардай шашылған қазақтың басын қосу. Сол арқылы осы Украинада қазақтар елімізге, туған жерімізге қандай қолғабыс тигізе алады,
қандай байлансу индустриялар мені осы тұрғысында үндеу жарияланды. Көңіл күйіміз өте керемет. Біз бүгін қуаныштымыз. Алғашқы құрылтай Украинада. Украинадағы барлық қалаларда тұрып жатқан қазақтар бүгін келіп жатыр. Тойлап жатырмыз. Өте керемет. Қазір би-билеп жаңағы ән айтып қазақша. Біз өте қуаныштымыз. Осындай мереке деп қояйын. Қазақтың күмбір күйі әсем бие қоңыр үні қазақ диаспорасының құрылтайында тағы бір мәрте қалқытады. Құрылтай аясында бүлдіршіндердің ана тілінде айтқан өлеңдері экраннан көрсетілді, фото көрме ұйымдастырылды. Домбыра, киіз үй, сырмақ пен торсық таныстырылды. Қазақ әдебиеті мен мәдениетінен сыр шертетін еңбектер көпшілік назарына ұсынылды. Украинадағы Қазақстанның елшілігі құрылтайды дәстүрлі өткізуді жоспарлайды. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылу болсын.